Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Бұл видеода сіздерге бетке түскен әжімнен қалай тез құтылуға болады, сол туралы нақты айтатын боламын. Ең алдымен арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып алыңыздар. Жалпы бетке әжімнің ерте түсуі кімді болмасын ойландыратыны сөзсіз. 15-20 жас аралығында пайда болған әжімдер ерте түскен әжім болып саналады. Ал 20 жастан асқанда әжім көздің айналасына түсе бастайды. Өкінішке орай, адам жасы ұлғайған сайын әжім де тереңдей түседі, әрі беттің әрін кетіреді. Әжім әртүрлі себептерден пайда болады. Ал одан қалай құтылуға болады? Ол үшін не істеу керек? Сіздермен бірге осының жауабын қарастырып көрейік. Ең алдымен бетке түскен әжімді кетірудің бірден бір жолы уақытты өткізіп алмай, дер кезінде әрекет жасау. Ең алдымен әжімдерді қарапайым тұзбен кетіріп көріңіз. Ол үшін 1 шай қасық тұзды 1 стақан суға салып араластырыңыз. Дайын болған тұзды мақтаны суға малып, бетке және мойынға қойыңыз. Осылайша мақтаны бетте бірнеше минут бойы ұстаңыз. Оның сыртынан жай ғана уқалап отыруыңызға болады. Ал маңдайға түскен әжімді жұқа қағаз арқылы кетіруге болады. Пергамент немесе калька сынды жұқа қағазды алып, оған кез келген детский кремді жағыңыз, және де оны маңдайыңызға жапсырып қойыңыз. Қағаздың сыртынан дәкемен орап, байлап қоюға да болады. Бұл емдік тәсілді 20 минут бойы 5 күн қатарынан жасау керек. Бірнеше апта өткеннен кейін әжімдердің мүлдем азайғанын байқайсыз. Маңдайға түскен әжімнен құтылудың тағы бір жолы маңдай бұлшықеттеріне жаттығу жасау. Маңдайыңызды тыжырмай, қабағыңызды төмен түсіріңіз. Керісінше шекеңізді жоғары көтеріп, осылайша күн сайын жаттығу жасап тұрыңыз. Жаттығудың әсері жақсы болу үшін шекені, қабағыңызды қимылдатқанда әжімдерді қолмен ұстап тұру керек. Жалпы бетке түскен әжімдерді кетірудің ең қарапайым, ең тиімді тәсілі ол өз-өзіне массаж жасау. Ол үшін саусақтың ұшымен бетке жай ғана массаж жасауға болады. Бұл жаттығуды бет терісін қатайтып, қан айналымды да жақсартатыны белгілі. Жалпы бетке түскен әжімдерден құтылудың тағы бір жолы әжімге қарсы маскаларды жағу. Біріншіден, жұмыртқаның сары уызы мен май қосылған маска. Өте тиімді әрі өте пайдалы маска. Ең алдымен майсана немесе камфора майына жарты қасық алып, жұмыртқаның сары уызымен араластыру керек. Дайын болған қоспаны бетке жағып, 10-15 минуттан соң жылы сумен жуып тастайсыз. Бұл маска енді ғана түсіп келе жатқан әжімдерді кетіруге өте жақсы көмектеседі. Екінші масканың түрі ашытқы маскасы. Қаймақ пен 25 грамм ашытқыға су қосып бірнеше сағатқа қойып қойыңыз. Белгілі уақыт өткеннен кейін қаймақ пен ашытқы қосылған масканы бетіңізге жағыңыз. 20 минуттан соң жылы сумен жуып тастайсыз. Нәтижесін 2 күннің ішінде-ақ көре бастайсыз. Масканың үшінші түрі бал қосылған маска. Жұмыртқаның сары уызы мен 1 шай қасық бал және 1 шай қасық глицеринді араластырып маска жасаңыз. Артынан жылы сумен бетті шайып тастайсыз. Бұл масканың әжімді кетіруге пайдасы өте мол. Тиімді масканың 4-ші түрі лимон маскасы. Жұмыртқаның сары уызын алып, көпіргенше қозғаңыз. Оның үстіне лимон шырынын және 1 шымшым тұз қосыңыз. Барлығын жақсылап араластырып, бетке жағыңыз. 15 минуттан соң жылы сумен бетті жуып, нәтижесіне көз жеткізіңіз. Ақпараттар пайдалы болды деген ойдамын. Егер ақпараттар ұнаған болса, каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып алыңыз. Сонда сіз менің видеоларымды ең алғашқылардың қатарынан болып көретін боласыз. Алдағы уақытта көптеген пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын. Бетіңізге дұрыс күтім жасап, сұлу да сымбатты болып жүріңіз.